Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айташев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Көкпекті ауылындағы су тасқынына байланысты қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда осы қылмыстық тергеуде, тергеу бойынша қылмыстық топ құралған, және де осы қылмыстың тергеуі ерекше бақылауда. Жолақы бағасы жоғарылағанымен қоғамдық көліктердің уақыттары қашықтықтары кесте тәртібімен сай келмей. Қаламыздағы Болашақ университетінің ұйымдастыруымен құқықтық олимпиада өткізілді. Заңның бұзушылықты жасайды, бірақ олар неге осындай теңді түрде жауаптыққа тартылмайды. Қарағанды аймағында ономастикалық атаулар кеңестік кезеңдегі күйде қалған. Бұған дейін атауларды өзгертуге мораторий жарияланса, президенттің жарлығымен мораторий алынып, үстіміздегі жылдың ақпан айында ережесі бекітілді. Бірақ билік өкілдері әлі күнге дейін арнайы бағдарлама жасап, шара қолдануға ешқандай шешім қабылдамаған. Шаһарымыздағы орыс тілінде көше атаулары, аялдамалар, қателіктерге толы, мен мұндалаған жарнамалар мен жекеменшік мекемелердегі шала қазақтығын дәлелдеуге ұмтылған маңдайшадағы атаулардың олқылығын төрдегі ресми тілді төрелер тіпті сезінбейтіндей. Қарағанды облысында елді мекен атауларының мемлекеттік тілде көрсеткіші 79% ғана. Ең төменгі пайыздар Бұқар Жырау ауданында 69, Осакаров пен Абай аудандарында 50%. Сондай-ақ облыста 1982 көшенің 1601 атауы орыс тілінде болса, ал қаламызда 616 көшенің 559-ы орыс атаудан өзгермей келеді. Жерсу аттары деген қазақтың тарихының тарихтың өзі сол жерсу аттарында қазақта жазылған. Оның дүниетанымы барлығы осы жерсу аттарында тұр. Қай жерге барсаң да, қандай ат қою керек, не қылу керек, бәрі дайын тұр. Мынау біздің қаптаған Қарағанды орыстың қаласы сияқты. Неше түрлі көше, анау Ленинді бүкіл дүниежүзі орыстардың бәрі алып тастады. Шаһарымызда жұмыс істеп жүрген қырғыз өзбек бауырларымызға Қарағанды Қазақстанның қаласы деп айтудың өзі ұят, Ресейдің провинциясы десе жарасатындай. Қазақша аталатын Қасым Ғабит Қаныштай ардақтыларымыздың көшелерінің өзі бүгінгі қоғамның сиқын көрсетіп тұрғандай көріксіз шетте орналасқан. Сонау 2000-ші жылдары қоғам қайраткері жазушы публицист Жайық Бектұровтың жанкештілігі мен сол кездегі қала әкімі Шаймерден Оразалинов қолдап, біраз көшелерге ұлттық мағына берілген. Ол азаматтар кеткен соң қаншама әкім қара ауысса да жабулы қазан жабулы күйінде қалды. Октябрь ауданының атын өзгерту, Ленин проспектісінің атын өзгерту туралы көптеген ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Енді қазіргі ономастикаға бұл бағытта тек қана осы басқармада, облыстық басқармада 40-қа жуық ұсыныстар келіп түсті. Облыстық тілдер департаментінің мәліметі бойынша аймағымызда 170 көше мен 11 елді мекенді қайта атауға және 30 көше мен бір елді мекеннің транскрипциясын өзгерту жергілікті халықтың ұсынысымен жоспарланып отыр. Бұл статистика салыстырмалы алғанда орыс тілді атаулардың 10% ғана құрайды екен. Айта кетерлігі, ағымдағы жылда қаламыздың 80 жылдығына орай ұлт жанашырлары жақсы жаңалықтар күтуде. Жәнібек Нарып, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көкпекті ауылындағы су тасқынына байланысты қылмыстық іс қозғалыпты. Істі облыстық прокуратурада қарап жатыр. Нақты көлемі 1,3 шаршы метрді құрайтын өзен 1951 жылы салынған. Тоған суы Қарағанды облысы Әулянов ауданына қарасты Свердлов совхозы жұмыс жасап тұрған кезінде ауыл шаруашылық дәнді дақылдарды суаруға пайдаланған көрінеді. Бүгінде Бұқар Жырау ауданындағы Көкпекті су тоғанына агрофирма Шаңырақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі иелік етеді. Құзырлы орган өкілдері жауапкершілікке өзеннің заңды иесі мен оның қолданушысы тартылады дейді. Өз қызметтеріне салғырт қарағандар үшін күдіктілер 5 жылға бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін, айтуларынша. Аталған дерек бойынша Қарағанды облыс прокурорының тапсырмасы сәйкес Қарағанды ішкі істер департаментінен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 316 бабының 2-ші тармағына көрсетілген қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда осы қылмыстық іс тергеуде, тергеу бойынша қылмыстық топ құралған, және де осы қылмыстың тергеуі ерекше бақылауда. Жолақы бағасы жоғарылағанымен қоғамдық көліктердің уақыттары қашықтықтары кесте тәртібімен сай келмейді.
Мәселен, 4-ші шағын автобусының 10 минуттық интервалы жарты сағаттан астам. Ал бүгін сағат 12-ден бастап уақыт өлшеміне басқанда 51 минутқа дейін асып кеткен. Бұл санақты біздің түсіру тобымыз жүргізді. Гапеев көшесінен Гагарин алаңына дейін қатынайтын жалғыз автобусты күтіп жалыққандар осының арқасында қоғамдық көлікке 2 мәрте мінуге мәжбүр. Таңертеңгілік кезде жұмыс уақытымен санасып, 4-ші шағын автобустың жолаушылары қызметтеріне бару үшін 10 минут емес, жарты сағатқа дейін қоғамдық көлікті күтуде. Аталған мәселенің қаншалықты рас екендігін анықтауға тырыстық. Қазір біз 4-ші шағын автобусының уақыт ара қашықтылығын білу мақсатында Гагарин алаңында тұрмыз. Сағат 12-де келген қоғамдық көліктің кондукторы уақыт ара қашықтары 10 минут екендігін алға тартты. Біздің маршрутта интервал 10 минут. 10 минут? Да. 10 машина? 10 машина шығады қажерде. Десекте қоғам көлігінің тұтынушылары бұл ақпаратты жоққа шығарады. Олар аталған маршруттың аз дегенде 20 минут күтетіндерін айтады. 4-ші шағын автобусты түсіру тобымызбен 15 минут емес, бақанда 51 минут күттік. Осыншама уақыттан кейін автобустар бірінің артынан бірі келді. Ал жүргізушілер болса, бұл жағдайды көліктің аздығынан деп түсіндіреді. 10 минутқа сәйкес келмейді. Мен көп тұрсам, негізі керек. 15 минут, 20 минут күтем кейде. Бывает и по 20, и по 30 минут ждешь. А бывает так, что и ждешь, и потом уходишь на этот, на другую улицу, чтобы уехать как положено. Хорошо. Терма, 2 минут то все. Ладно, 20 минут ходим. 20 минут то спыргун жоқ, бірақ 20-да асуы мүмкін. Оған мен таңғалмайым, өйткені бізде автобустар өте нашар жүреді. Ал осы маршруттың қожайыны болып саналатын Арман автопаркының басшылары бұл мәселеге жауап қатудан бас тартты. Телефон арқылы хабарласқанымызда олар алдымен ақпарат беруден үзілді кесілді бас тартса, бүгін тіптен тұтқаны көтермей отыр. Елу минут тостық, неліктен? Уақыт осылай мез, біздің уақыт. Жоқ, сіздердің уақыттарыңыз интервалыңыз 10 минут. Мәшіне аз болды. Қанша машина? Бес ақ машина жүр. Бірден, бірінен соң бірін келгенсіздер. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Ерні Жомарт, 1-ші Қарағанда телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды қоғамдық көліктеріне күніне қанша адам кіреді, қаншасы жолақысын төлейді. Келешекте оны кондукторлар емес, бейне таспалар мен есептегіш құралдар анықтайтын болады. Өйткені жақында автобустың есігінде аталмыш заманауи құрылғылар орнату жоспарлануда, тіпті жергілікті бюджеттен бұл мақсаттарға 40 миллион теңге бөліп тендер ойнатуда. Мәселенің анықтанығын Гүлназия Мирханқызы іздестіріп көрді. Нашего программного обеспечения, то есть вы видите картинку, на фоне установлено при входе и выходе
идет подсчет. Қарағандының мамандары айлар бойы қоғамдық көлікке күніне қаншада мұқтаждығын анықтау үстінде. Олардың жобалары әр автобустағы адам санын анықтап, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеруге көмектесетін көрінеді. Өйткені соңғы жолақы тарифінен кейбірі пайда көріп жатса, ал қарапайым жұрттың қалтасы тек жұқарып баратын секілді. Жергілікті әкімшілікте бұл табылған техниканы қолдап отыр. На данный момент 21 век современного общества и подсчет 21-ші ғасыр заманауи жаһандану кезеңі емес пе? Бұрынғы кеңес дәуірінде адам басын санау өте қиын. Өткені Қарағанды жастардың қаласы. Студенттер көп, санау мүмкін емес. Ал технологияның дамып отырғанын да арнайы жоба арқылы санау тиімді. Айтып отырған арнайы жоба көліктің кіре берісінде әр адамды жадынан қалтшы бермейтінге ұқсайды. Шенеуніктер қазір 48 миллион теңгеге тендер ойнатуда. Ол 350-ден астам автобусқа жоспарланған. Ал бейнетаспаға келер болсақ, ол сақталмайды. Күнделіктісі күнде өзгертіліп, сандары қалып, адам бейнесі өшілу кезеңінде отыратын көрінеді. Решено вести видеосъемку без разрешения, поэтому... Бәрі заң аясында бейнетаспалар рұқсатсыз түсірілмейді. Ол тікелей түсірілім болғандықтан цифрлар қалып, қалғаны өшіріліп отырады. Оның үстіне жолаушылардың санын анықтап отыратын органдар да ашылмақ. Олар әр істі жіті қадағалаумен айналысатын көрінеді. Бір қуантарлығы сол, енді автокөліктерге қанша жолаушы мінді. Оның қаражаты кімнің қалтасына түсетінін енді анықтау оңайға соғатын болады. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ал қаламыздағы Болашақ университетінің ұйымдастыруымен құқықтық олимпиада өткізілді. Сайысқа жергілікті 4 жоғарғы оқу орындарынан бөлек Астананың Гумилев атындағы Еуразиялық университетінің студенттері қатысып, өзара кім мықтыны анықтады. Толығырақ тілші репортажында. Құқықтық олимпиада Болашақ университетінде жыл сайын ұйымдастырылады. Биыл да заң мамандығында тәлім алып жатқан студенттер жиналып, өз білімдерін сынамақ. Құрамында 3 қатысушы бар 5 команданың арасында мамандар Болашақ университетінің мықты екендігін атап өтті. Бұл республикалық құқықтық олимпиаданы ұйымдастыру себебі және мақсаты ол болашақ заңгерлердің кәсіби білім деңгейін анықтау. Олардың шығармашылық тұрғыдан өзін-өзі жүзеге асыруға мүмкіндік жасау. Болашақта болатын халықаралық олимпиадаларға ең үздік студентті таңдап алу. Сонымен қоса заң тану білімін елімізде беделін арттыру мақсатын жасалып отыр. Ал қаламыздағы Бәрінбек Бейсенов атындағы заң академиясының намысын қорғаған курсант тобы сайыста Алматыда шенеуніктің ұлы Мақсат Үсеновтің қатысуымен орын алған апат жайын келтірді. Бір адамның өмірін қиған жол көлік оқиғасының себепкерін 45 тәулікке қамағанын айтқан болашақ офицер Қазақстан Республикасының заңы тек қарапайым халыққа ғана күші бар екенін атап өтті. Осы арнайы осы көріп отырмыз, жаңалықтардан елбасымыз айтып кеткен болатын. Яғни осы олар неге олар керісінше, олар билік басы азаматтардың туысқандар, олар керісінше үлгі болу керек. Жоқ, олар керісінше әрқайсын осы заң бұзушылықты жасайды, бірақ олар неге осындай теңді түрде жауаптыққа тартылмайды. Олимпиада негізі 3 кезеңнен құралған. Бірінші кезең сұрақ-жауап. Екіншіде студенттердің шешендігі тексерілді. Соңғы кезеңде сайысқа қатысушылар тергеу амалдарын жүргізіп, тәжірибелерімен бөлісті. Мен Бақберген Фернат Талғатұлы, осы Қазақстан Болашақ университетіне, осы ұйымдастырылған заң факультетіне ұйымдастырылған республикалық деңгейдегі құқықтық олимпиадаға Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы атынан келіп отырмыз. Осындай олимпиада ұйымдастырып отырғандарына әкімшілікке мыңдаған рахмет. Академик Жамбыл Асылбаевтың құрметіне арналған құқықтық олимпиада келер жылдары да жалғасын тауып, қатысушылардың санын көбейтпек. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сұрыптау Көкпекті Нұра елді мекенінде орын алған апатты жағдайға байланысты қала әкімі Мейрам Смағұлов жекелеген кәсіпкерлерді жергілікті жердің тұрғындарына көмек қолдарын созуға шақырды. Әкімдіктің бастамасын қолдағандардың бірі Волынка әлеуметтік павильоны Сұрыптау кентіне көмек ретінде азық түлік жеткізді. Кәсіпкерлердің қиын жағдайға тап болған тұрғындарға әлеуметтік тұрғыда қол ұшын беруі 22 отбасыны қамтып отыр. Осындай игі істің басы-қасында жүрген қалалық әкімдіктің өкілі Ырсал Сартбаев азық-түлікті жеткізу мен халыққа үлестіру үлкен көмек екендігіне сенімді. Кәсіпкерлер атсалысып көмектесуге атсалысып жатыр. Бірінші қатарда кәсіпкерлердің ішіндегі мына біздегі әлеуметтік павильондардың басқарып отырған азаматтар атсалысып қазір машинаға азық-түлік тиеп
яны көгөнүстерин кеп, қазір сол сұрыптау кетіне апарып, аздардап шекен халықтарға таратуға бара жатыр. Үйлері құлап, өздері жылап жатқан халықтың жанына демеу боларысты қолдаған кәсіпкерлер азаматтықтарын көрсетуде. Солардың бірі болып отырған Данияр Сәкенов тұрғындарға берілетін көмектің саны мен мөлшерінде тілге тиек етті. 22 үй бар, сол әрбір үйге бір қап картоптан, сосын 1 литр майдан, 3 килограмм қант, 3 килограмм ұн, сосын он пшено, крыш и этот макаронный зелень. Осындай қолдауға ие болған сұрыптау елді мекеніне жасалып жатқан көмек өзге де кәсіпкерлерге үлгі болары анық. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы мен Қазақстан халық ассамблеясы өзара меморандумға қол қойды. Жиында елбасы жолдауы талқыланып, алдағы атқарылатын қызметтерге тоқталып өтті. Енді олар бірлесіп еліміздің дамып көркеюіне өз үлестерін қоспақ. Құжатқа сәйкес Нұр Отан партиясы мен Қазақстан халық ассамблеясы этносаралық толеранттық пен қоғамдық келісімді нығайтуға және жетілдіруге бағытталған ұлттық стратегиялық міндеттерді орындауда бірлесіп жұмыс атқаратын болады. Маңызды құжатқа сәйкес партия мен ассамблея этносаралық қарым-қатынастар саласын реттейтін қолданыстағы заңнаманы жетілдіру жөніндегі бірлескен ұсыныстарды әзірлемек. Мемлекеттік жобаларда бар ассамблеямен бірлесіп осының бәрін орындаймыз деп ойлаймын. Қазіргі уақытта жұмыстар басталып кетті. Балаларға, жастарға көрсету ең басы ұлт бірлігін сақтау болып табылады. Бұл жиында Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары елбасы жүргізіп отырған саясаттың арқасында бүгінгі таңда жастарға өзін өзі жетілдіруге және табысқа қол жеткізуіне бағытлық жағдайлар жасалғанын айтып өтті. Жоспарланған мақсаттарға жетудің басты кепілі қоғамдық келісім мен халық бірлігі. Осыған орай барлық жетістіктері елдегі бейбітшілік пен келісімнің арқасында мүмкін болып отырғаны да айтылды. Мәдени әлеуметтік мәселелерге ерекше көңіл бөлу керек. Сонымен қатар ұлтаралық достастықты сақтаудың да маңызы зор. Іс-шараға сондай-ақ этномәдениеттік бірлестіктердің өкілдері, қаланың белсенді жас отан мүшелері де қатысты. Шара барысында этномәдени орталықтардың басшылары өзара пікір алмасып, бір жылдық жұмысына қорытынды жасады. Гүлназия Мирханқызы, Талғат Халиұлы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздың үлкен мейрамханаларының бірінде Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті ректорының балы өтті. Шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына арналған іс-шараға студенттерден құрылған 80 жұп қатысты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті ректорының балы жастарды әлемдік классикалық музыка мәдениетін, этика негіздерін және қала студенттерінің татулығын дамытуына бейімдеу болып табылады. Бұдан бұрын университеттің 60 жылдығын 60 жұп шығып, ректор балын ұйымдастырған болатын. Осы жолы келі орданың тәлімгерлері шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына сый ретінде 80 жұп 160 адам биге шықты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ректоры Арстан Газалиев балдың жастарға берер үлгі-өнегесі жетіп артылады дейді. Балаларға жоғары сапалы тәрбие беруге бір өте бір керекті бір істер. Бір жағынан қаланың тарихын біледі, екінші жағынан осы бүгінгі күнгі бір жарым айдай балалар дайындалды. Сол енді бұл енді еңбектенді. Сондықтан осы сыйлық ретінде бүгінгі балды біз осы бүкіл қалаға, қарағандылықтарға сыйлаймыз. Айтулы мерекеге елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге оқып, еңбек жолында қызметтес болған қадірлі кісілер де болды. Соның бірі сонау Теміртау қаласынан ат терлетіп келген Қуаныш Омашев. Университеттің 67-ші жылғы түлегі бұл мерейтойға келгеніне қуанышты. Бүгінде құрметті металлург зейнетте, оның болашақ техник мамандарына үміті әлде қайта зор. Осы институт студенттері, осы мекемені бітірген азаматтар елді көркейтеді. Елге еңбегі сіңеді, елімізді жаңартуға, жақсартуға, елді деңгейін өсіруге атсалысады деп есептейміз. Бата менен ел көгерер демекші ректор балында келген қонақтар бата беріп, жастардың өнерлеріне тәнті болып қайтты.
Әрдайым дендеріңіздің саулық болсын, тастарқандарыңыздың байлығы болсын, көрінген қарғаларыңның бақыты қуанышта бөлініп, ағайын, туыс, құда жекжат жолдастарым жанында болсын. Алла Тағаланың ризашылығы менен қасиетті қара шаңырақтарыңыздан құт береке кетпесін. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернар Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күнінде арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағайын.